12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төлеттіңіз бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Берекелі бейсенбі түскі сағат 12:00. Біз бағдарламамызды бастаймыз. Бүгінгі тақырып бүгін дүниежүзілік діндер күні деп аталады. Иә, дін тақырыбы барша көрерменді қызықтырары анық. Жалпы религия сөзі латынның религио тазалық, қасиеттілік, Құдайға сенгіштік, Құдайдың бар екендігіне негізделген дүниетаным мен тәртіптердің жүйесі. Дін қоғам өмірінің рухани саласы. Дін азамат, адамзат қоғамдағы аса күрделі маңызды әлеуметтік мәдениет сана. Діннің басты мақсаты адамның рухани жетілуі мен оның жаратушы Құдайға деген сенімі. Жалпы діни сауатымызды қалай арттыра аламыз? Діни көзқарас, діни алауыздықтардың алдын алу бойынша қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Діни бірлестіктер не айтып жатыр? Осы турасында біз хабар барысында 25 минут көлемінде арнайы шақырылған қонақтармен талқылайтын боламыз. Ендеше арнамыздан ауыспаңыздар. Осы орайда тақырыпқа сай егерде пікір ойларыңыз болса, сұрақтарыңыз болса көкейдегі экранның төменгі жағында орналасқан WhatsApp нөміріне хабарламаларыңызды жолдай аласыздар, немесе тікелей байланысқа шыға аласыздар. Ендеше студиямызға арнайы шақырылған біздің қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Бекет ата қалалық мешітінің наиб имамы Құрметхан Байғаралы ағамыз келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіз. Сондай-ақ Маңғыстау облыстық дін істері басқармасының бөлім басшысы Әсет Нұров. Студиямызға қош келдіңіз. Алдымен хабарымызды бастамас бұрын көңіл күйімізді білейік. Бәрі жақсы ғой, денсаулығымыз жақсы, иә. Ауру сырқаудан аманбыз. Бүгінгі тақырып ең актуалды. Мынау жастарымыздың діни көзқарастары, басқа ағымның жетегіне кетпеу, жалпы діни сауаттымызды арту үшін осы бағдарламаның маңызы бар деп есептейміз. Бүгін осы орайда 18-ші қаңтар бүкіл дүниежүзілік діндер күні деп аталған екен. Ендеше жалпы мына дін ұғымына анықтама беру үшін өзіңізді шақырған болатынбыз. Қош келдіңіз, сөз өзіңізде. Ассаламу алейкум. Бисмиллахиррахманиррахим. Енді мынау дін деген нәрсе жалпы араб тілінен немесе тілдік мағынадан алып қарайтын болсақ, бұл сыйлық деген мағынаны білдіреді, жол деген мағынаны білдіреді, я болмаса жаңағы жаза деген мағынаны білдіреді, я болмаса адамның бір бағыт-бағдарын білдіретін дүние. Бұл тілдік мағынасы. Ал енді терминдік мағынасына келетін болсақ, бұл Алла тағала тарапынан түскен илахи шариғи тұрғыдағы бір заңды. Яғни Құдай тағала жер бетіне өзінің елшісін жіберіп, сол елші арқылы өзінің дінін жер бетіне жеткізген. Енді бұл дін мәселесі әрине кең ауқымда талқыланатын дүние. Дін мәселесіне тоқталатын болсақ, діндердің түрлері бар. Және бұл дін деген нәрсе негізі былай қарасаңыз, енді бір не дейді аты, қысқа және нұсқа айтқан кезде наным сенім деп айтсақ та адамның мынау жаңағы рухани наным сенімі десек болады. Өйткені адамның ең құнды нәрсесі ол рухани наным сенімі. Сондықтан қандай дін ұстанса да, қандай адам болса да, бұл наным сенім әр адамға маңызды. Міне, сондықтан бұл дін деген нәрсеміз шариғи тұрғыдағы түсініктемесі Алла тағала тарапынан түскен кітап, және оның тарапынан келген пайғамбар, және Алла тағаланың жер бетіне жіберген заңнамалары деп, яғни жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыйылу, адал мен арамды білу, біреудің ақысын жемеу деген сияқты адамның құқықтары да ол жерде қозғалып кетеді. Көптеген мәселелер. Жалпы мынау дін деген мәселені алып қарайтын болсақ, бұл қасиетті Құран-ел кәрімде адам баласының өмірін жіктеп, реттеп, бағыт-бағдарын дұрыстап, біреудің ақысына кірмес үшін, біреу-біреудің ақысын жеп қоймас үшін, біреу-біреуге зұлымдық қылмас үшін, адами тұрғыдағы бірін-бірінің арасындағы қарым-қатынастың дұрыс болуы мақсатында жіберілген илахи дін деп айтсақ болады. Дінсіз адам бола ма? Дінсіз адам болуы мүмкін, бірақ дінсіз қоғам болмайды. Ал егер дінсіз қоғам болса, ол қоғам құрдымға кетеді. Себебі қандай да бір адам болсын, бұл бір қандай да бір нәрсеге сенеді. Міндетті түрде наным сенім болады. Ал енді дінсіз адам деп айтатын болсақ, қандай да бір адамның басына бір қиыншылық келеді, сол кезде бәрібір ол бір қайтатын бір
соңы бар орны болады. Сондықтан бұл дінсіз адам болу мүмкін, айтқанымыздай. Бірақ бәрібір қоғам дінмен ұсталып тұратын дүние. Ал қоғамда дін болмайтын болса, ол қоғамда не болмайды? Әділдік болмайды. Және сонымен қатар, мынау жаңағы дін деп жатырмыз ғой. Осы қоғамдағы діни мәселелерді алып қарайтын болсақ. Мысалы жаңағы дінсіз адам болу мүмкін деп отырмыз ғой. Ал діни қоғамды алып қарайтын болсақ, ол өзіндік бір ұстанымдары бар. Мысалы, осы жерге бір нәрсе қосып кеткім келеді. Біздің қазіргі әлеуметтік желілерде болсын, көпшілік арасындағы бір айтылып жататын көптеген мәселелердің бірі, немесе күйе жағылып жататын қандай мәселе десек, мынау дінге жала жаушылардың саны артып келе жатқан байқаймыз. Енді әсіресе сол, енді біз қазақ болғаннан кейін біздің мынау ұстанымымыз қазақ, және соның ішінде Абу Ханифа мәзхабын ұстанамыз. Анау ата салт дәстүрімізден бері келе жатқан дүние бұл. Бұл ата салт дәстүріміз Абу Ханифа мәзхабына сіңіп кеткен деп айтсақ та болады, иә. Ал енді қазіргі көп деген адамдар бұл дін деген кезде араб құлдар деген нәрсені түсінеді. Өйткені дін тек арабтардан шықты деп ойлайды. А шын мәнінде діннің шығуы дұрыс. Құран араб тілінде түсті, пайғамбар арабтардан келді, бірақ ол арабтарға тән тиесілі жекеменшік нәрсе деп түсіну қате. Неге? Себебі әлемде 2 миллиард мұсылман болса, 2 миллиард мұсылман болса, соның 300 мыңы арабтар. 300 миллионы. 300 миллион арабтар. Ал енді Үндістанды алып қарайық. Үндістанның ішіндегі 300 миллион мұсылмандар бар. Ал енді қалған бөліктерінің барлығы 2 миллион, 2 миллиардтан алып тастаған 300 миллион, 300 миллион. Ал қалғаны қаншама нәсілдерден, елдерден тұратын мұсылмандар бар. Сондықтан бұл жердегі жаңағы дін деген кезде араб құлдық, арабтың салт дәстүрін енгізу, арабтың бір дінін енгізу деген қате ұғымды қоғамымызға сіңіріп жатыр. Ол дұрыс емес. Себебі біздің кешегі ата бабамыз анау қазақ қазақ болғаннан бері дінді ұстанып келе жатырмыз. Сол дінді ұстанып келе жатқаннан бері біз араб болып кеттік пе? Жоқ. Біз Құдайға шүкір өзіміздің қазақи болмысымызды бекем сақтап келгенімізді айтсақ, салт дәстүрімізді, әдет ғұрпымызды бекем сақтағанбыз. Тіпті мынау кейбір жастарымыз қазір енді соңғы кезде анжаққа барып оқып, мынау шетелге барып оқып кеп, сол бір оқып келгенін өзінің бір санасының түсінігінің деңгейінде ғана айтылып жатқан мәселе деп айтқым келеді. Себебі бұл араб деген нәрсе ешқандай дінге қатысы жоқ. Құран араб тілінде, ал пайғамбар арабтан келді. Бірақ сонымен қатар арабтың бәрі мұсылман деп айта аласыз ба? Жоқ. Арабтардың ішінде де христиандар жетеді. Арабтардың ішінде де басқа дін ұстанатындар жетеді. Арабтың өзінде, арабтардың ішінің өзінде тіпті сол дінді білмейтіндер де бар. Шынайы құп келетін болса. Сондықтан қазіргі бүгінгі мынау дін деген мәселеге, немесе дін ұстанбайтын адам бар ма деген мәселеге келген кезде, біздің осы бір төл ата салт дәстүрге сіңіп қалған дінімізге мынау күйе жағылып, сыртымызда мынау жаңағы бір дұрыс емес сөздер айтылып жатқанына қарнымыз ашиды. Біз қарнымыз ашиды, қанағаттанбаймыз. Себебі бұл былай айтқан кезде қысқа түсінік деп ойлаймын. Себебі бұл дін деген нәрсе, Алла тағала Құранда айтады: Бисмиллахир рахманир рахим. وَجَعَلْنَا شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. Сендерді тайпалардан, топтардан, ұлыстардан жараттық дейді. Шын мәнінде сендердің араларыңда кімдер дейді? Алланың алдындағы ең тақуалары, құрметтілері ол Алланы жақсы танып білгендері дейді. Енді пайғамбарымыздың хадисіне бір тоқталып кететін болсақ, لَا فَرْقَ بَيْنَ الْأَعْجَمِيُّ وَلَا عَرَبِيُّ إِلَّا بِتَقْوَى деген әдемі сөзі бар. Саллаллаху алейхи ва саллям. Фарқы жоқ дейді. Анау жаңағы араб еместен, арабтан, я болмаса ақ пен қарадан ешқандай фарқы жоқ, тек қана немен? Тақуалықпен дейді. Олардың арасында ешқандай, яғни араб болды екен тек қана сол ғана тақуа деген әңгіме шықпайды. Фарқы жоқ, яғни айырмасы жоқ. Ол міндетті түрде жаңағы араб сол дінді ұстану деген шарт емес бұл жерде. Міне осы аятпен, дәлелмен келтіре аламыз. Адамға негізі дінді ұстану міндеттеле ме? Енді біз қандай қоғамда өмір сүріп жатырмыз? Біз мынау енді еліміз Құдайға шүкір зайырлы мемлекет. Алла сансыз шүкір мынау тәуелсіздігімізді алдық. Алла біздің мынау тәуелсіздігімізді мәңгі етсін. Құдай елімізге береке берсін, амандық берсін. Енді дінсіз адам деп жатсыз ғой, дұрыс па? Я дін ұстану міндет пе деп жатсыз. Зайырлы мемлекет болғаннан кейін әр адам өзінің еркі
ұстанама, ұстанбаймын. Өйткені Алла Тағала қасиет Құранда мынандай бір аят келтіреді. Бисмиллаһ. Ла икраха фид-дин. Садақаллаһу азим. Дінде не жоқ? Мәжбүрлік жоқ. Қаласаң ұстан. Қаласаң ұстама. Қаласаң намазыңды оқы, қаласаң оқыма. Айналып келген кезде ешкім ешкімге жауап бермейді. Жеткізу, білдіру, үйрету мүмкін жаңағы имамдардың, ұстаздардың міндеті шығар. Мынау енді осы орайда тағы бір айтып кететін мәселеміз, қазір мынау Құдайға шүкір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы деген біздің неміз бар, қара шаңырағымыз бар, ошағымыз бар. Бұны енді кезінде бұл біздің мүфтият деп отырмыз ғой. Бұндай діни басқармада болған жоқ кезінде. Кезінде бұны бөліп алды білесіздер, иә? Ал енді осы діни басқарма құрылғаннан бері Қазақстанға қаншама мешіттер салынып жатыр, медресе салынып жатыр, қаншама жаңағы балалар дінін үйреніп жатыр. Енді сонымен қатар осы жаңағы діни басқармамыз тек қана дін ұстанып қалған жоқ. Салт дәстүрін бірге алып жүр. Ол екеуінің ұғымы бір нәрсе. Екеуі бір-бірінен ажырастыруға келмейді. Екеуі бір қазанда бірге қайнайтын нәрсе. Ал енді жаңағы айтып отқан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы қазіргі мынау кеше форум болды, мысалы білесіздер жаңағы дін және дәстүр құндылығы деген. Бұл қойылған форум, кеше болған форум, бұл негізі анау өткен жылдан бастап аталған, биылғы да сол жыл аталып жатыр. Биыл да мысалы жаңағы дін және дәстүр құндылығы деген жыл биылда. Бұл жаңағы дін және дәстүр құндылығы бұрыннан да келе жатыр, әрі қарай да жалғаса береді. Сондықтан иншалла біз дін мен дәстүрді ешқайсысын айырмаймыз, ал динсіз адамға біз міндетті түрде дін ұстануым керек деп айтпаймыз. Өйткені өзі біледі. Ерке өзінде Алла Тағала Құранда қандай аят келтірген жаңа айттым. Жақсы, алдағы уақытта дәстүр деген ұғымға тереңірек тоқталамыз. Дін мен дәстүрдің егіз екенін айтады отырып, кейбір дәстүрлердің шеттетіліп жатқанын, кейбір енді оздығы бар, тоғыздығы бар дейміз, ақылға қонымсыз деп жатқан қазақы дәстүрлерге қарсы шығып жатқан топтарды да білеміз. Алдағы уақытта оны өрбітеміз деймін, көрерменнің де сұрағын осы орайда күтетін боламыз. Енді дін басқармасы деп айтып қалдық, Әсет мырза өзіңізді шақырдық эфирге. Жалпы облыстағы дін басқармасының қазіргі таңда қандай жұмыстар атқарып жатыр, өзгерістер, алдағы уақыттағы атқарылатын жұмыстарды баяндап өтсеңіз. Рахмет. Жалпы Қазақстанда дін саласына қатысты атқарылып жатқан жұмыстар көп, жоспарлар да көп. Өзі дін саласында жалпы заңға сәйкес дін мен мемлекет арасы ажыратылған, діннің жұмысына мемлекет араласпайды, діндер, діни бірлестіктер мемлекеттің қызметіне араласпайды. Дей тұрғанмен мемлекет діннің саласын реттейді, қадағалайды. Арнайы бізде дін істері басқармасы бар, енді көп азаматтар оны біледі. Қазіргі таңда Қазақстанда 18 конфессия, оның ішінде 4000-ға жуық діни бірлестіктер заңды түрде қызметтерін атқарып жатыр. Сол үшін Маңғыстау облысында да 11 бізде 43 мешіттер қызмет жасайды және 11 басқа исламнан басқа діни бірлестіктер қызмет жасайды. Бұлардың барлығы Маңғыстау облысында заңды қызметін атқарып жатыр. Ешқандай бүгінгі күнге дейін оларға қатысты ешқандай құқық бұзушылық тіркелмеген. Қазіргі таңда осы діндер арасындағы ауызбіршілікті, діндер арасындағы мына бірлікті, татулықты ұйымдастыру үшін біздер арнайы клуб жұмысын үйлестіреміз. Арнайы діни бірлестіктердің басшылары біздің әкімдікте, басқа жерлерде бас қосып, осы қоғамдағы маңызды мәселелерге қатысты талқылау жасап, және кейбір тәрбиеге қатысты бірлесе жаңағы позициялары бар жұмыстар атқарып жатыр. Қайырымдылық жұмыстармен айналысады. Қайырымдылық жұмыстармен айналысады. Көмек көрсету жұмыстарын осы қоғамдық іс-шараларға да атсалысып атқарып жатыр. Соның ішінде мына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өте жұмысы айту керек. Қайырымдылық жұмыстарды да азаматтарға көмек көрсету, тәрбиелік бағыттағы осы қоғамды тәрбиелеу үшін атқарып жатқан жұмыстары жетеді. Ол басқа діни бірлестіктерге де үлгі деп есептейміз. Қазіргі бүгінгі күні
бүгінгі күні діни бірлестіктер және діни қызмет туралы заң бар арнайы. Осы заңның ішінде барлық жаңағы дінге қатысты реттеулер енгізілген. Көп азаматтар осы заңның барын кейде білмей жатады. Осындай сәттерді пайдаланып, көп тұрғындарға осы дін саласындағы заңның бар екенін, дінді реттейтін арнайы мекеме бар екенін және дінге қатысты құқық бұзушылық болып орын алған жағдайда арнайы жауапкершілік бар екенін адамдар түсініп, сезініп жүру керек деп есептейміз. Жалпы діни құқықтық сауатын арттыру үшін де біздер көп шаралар жасап айтып жатырмыз елге. Діни құқықтық сұрақтарға қандай сұрақтармен келеді? Қандай енді мысалға, мысалға қазіргі таңда деструктивті діни ағымның жетегіне кетіп, соның ықпалына түсіп, адамдардың дініне қатысты жағы кемсітулер орын алып жатады. Болмаса, дін ұстанушылар да бар, ұстанбаушылар да бар. Олардың екі арасында осындай көптеген осындай нарушенілер орын алып жатыр қазір қоғамда. Мына ислам дініне қатысты критика бір кемсітушілер айтылып, азаматтар тарапынан мына заңды қызмет жасап жатқан діни бірлестіктерге қатысты сөздер айтылып, әлеуметтік желілерде осы халық арасында көптеген мындай проблема бар. Енді осы сәтте мен айтқым келеді. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бұл заңды діни қызмет көрсетіп отқан мекеме, ұйым. Бұған кез келген адам оның қызметіне кедергі келтірсе, оған арнайы айыппұл туралы салынады. Мешіттің ішінің өзінің ережелері бар, өзінің арнайы бекіткен қызметкерлері бар, имамдары, молдалары, азаншылары барлығы бар. Олар өздерінің ішкі ережесімен қызметін атқарады. Ал басқа азаматтар, дін ұстанбайтындар бар, басқа дін өкілдері болсын, кез келген діни бірлестікке барып кедергі келтіруге құқы жоқ. Ондай болатын болса, ішкі ережесін бұзса, ол кәдімгі әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 490-шы бабымен шара қолданылады. Сол сияқты діни әдебиеттерді заңсыз таратуға болмайды. Намазханаларды заңсыз ұйымдастыруға, ашуға болмайды. Ол арнайы тәртібі бар. Оны біздер кеңес береміз, егер қазаматтар қажет болса, біздер айтамыз. Кез келген енді өзінің талаптары бар. Одан кейін мешіт салу үшін де арнайы талап бар, өзінің заң бар. Біз дін істер басқармасы сонымен айналысамыз. Келіп кеңес сұраса, біздер айтамыз. Ал егер заңға қайшы бір нәрсе жасалатын болса, ол міндетті түрде құқық бұзушылық болады, ол міндетті түрде шара қолданылады. Осындай заңды білу керек. Жаңа айтқаным, адамдар біреудің дініне тіл тигізсе, біреу азаматтар қастерлейтін, оны сыйлайтын, құрметтейтін, сенетін, сыйынатын өзінің құндылықтарына тіл тигізіп, оған сөз айтылатын болса, ол қылмыстық кодексте де жаңағы заңдар қарастырылған. Кез келген адам арыз жазса болады. Менің сенетін дініме қатысты осындай сөздер айтылды, кемсітулер болды, мені кемсітті деген жаңағы шағым болатын болса, полиция қызметкеріне біздерге арызданса, оның арнайы шарасы бар. Кез келген азамат дінді ұстануға құқылы, ұстанбауға құқылы, және азаматтар дін ұстанып жүрген адамға тіл тигізуге құқығы жоқ. Дін ұстанбай жүрген, мысалы атеистік ұстанымдағы азаматтар да бар, оларға да тіл тигізсе, оның адам жауапкершілік болады. Сондықтан осындай нәрселерді халық білгені дұрыс. Біз зайырлы мемлекетпіз. Барлық діндер заң түрінде жұмыс жасап жатыр. Азаматтар өздері қандай дін ұстанады, өздері шешім қабылдап, өздері айналысады. Сондықтан осындай арадағы жаңағы мониторинг жасап, осыларды қадағалау үшін осы біздің дін істер басқармасы қызмет етеді. Одан кейін діни уағыз айту. Қазір көбі түсінбей жатыр, қазір уағыз шығып кетті. Интернетте бар, ол діни қызметкер емес, ол имам емес, ол басқа емес, бірақ діннің атынан сөйлеп, уағыз айтып, Құрандағы сүрелерден өзінің түсіндірмелерін айтып жатыр. Бұл үлкен құқық бұзушылық, бұл заңсыз.
Киз келген адам осы сәтті пайдаланып айтам, интернеттен адамдар дінді ұстанғысы келіп, іздене бастайды. Сол кезде тек қана Қазақстанда тіркелген діни бірлестіктердің парақшаларын, имамдардың, арнайы миссионерлердің, немесе дін мешіттің қызметкерлерінің парақшаларынан ғана материалдар алу керек. Ал жеке тұлғалар бар, қазіргі таңда көп бизнеске сәйкес өздерінің бір жобаларын жасап, соны бір дінмен келістіріп, адамдардың сеніміне кіру үшін бір Құраннан сүрелерден бір мысалдар алып, өздерін былай жарнамалап, насихаттап жатады. Ол өте заңсыз. Оған арнайы 400 әкімшілік құқық туралы кодексте айыппұл салынады. 50 айлық есептік көрсеткіште. Ол 170-180 мың теңгенің жауабында штрафы бар оның. Сондықтан осындай нәрсе білу керек. Уағызды кезген адам айтуға болмайды. Адам қажет уағыз керек болса, мешітке барады, немесе солардың парақшаларын алу керек. Одан кейін тұрғындарға да айтамыз. Кез келген ғалымдардың, шетелдік ғалымдардың уағыздарын алып, немесе теріс, осы Қазақстандағы басқа теріс діни жаңағы ұстанушылардың, дін ұстанатындардың уағыздарын қарап, соларды жүктеп, оларды таратып жатады. Бұлар оның аржағында қауіпін білмейді. Және оның дұрыс па, бұрыс па, оны да білмейді азаматтар. Сондықтан өте абай болыңыздар. Интернетте діни мәлімет қараған кезде өте мұқият мамандардың парақшаларынан ғана алыңыздар. Одан кейін бала шағаларыңызды, осы жақын туыстарыңызды хабарлап айтып жүру керек. Кез келген адамның уағызын тыңдай бермеу керек. Арнайы мамандардың, білімді азаматтардың ғана ақпарат алу керек. Осы нәрселерді өте мұқият, адамдар, жеке адамдар өздеріне осындай ұстанымда болу керек. Мен дін маған қызық па, дін маған қажет па, онда мен арнайы орындардан барып оны сұрайын деп, осындай өзіне ереже қою керек. Кез келген адамдардың дін сұрай беруге болмайды, және айта беруге де болмайды. Жақсы. Жақында христиандардың шоқыну рәсімі келе жатыр, иә? Содан біздерде өзіміздің қазақ бауырларымызды көріп қаламыз. Жаңағы айтып өткенше, әркімнің өз құқығы бар, қандай дінді ұстансаң да, сол сәтте тіл тигізуге мүмкіндік жоқ. Енді аға жаңағы хабарымыздың басында айтып өткен дәстүр, иә? Дәстүр мен дін егіз ұғым деп біз осы уақытқа дейін айтып келе жатырмыз. Дәстүр бұл қартайған ата-анаңды қазақ дәстүріне солай ғой, тастап кетпеу, ата-ананы жынды болса байлап бақ деген ұстанымдамыз. Сәлем салу, ат тергеу, ұзату, тағы-тағысын секілді рәсімдер өте көп айта берсек. Бірақ соңғы уақытта дін жамылған жандар дейміз бе, діннің атынан сөйлейтін жастар дейміз бе, кері қарап пікір айтады. Аллаға ғана иілу керек. Ер адаммен тіпті білмеймін енді қол алысып амандаспау керек. Түптеп келгенде адаммен араласуды да қойдыратын шығар деген секілді қауіптікке байланамыз. Түсінікті. Нені қажатамыз, нені білуіміз керек? Жақсы. Енді жалпы бар ғой, мынау дін мен дәстүр біздің ұлттық болмысымыз деп айтайық. Иә. Осылай бекітіп алайық. Ұлттық болмысымыз. Біздің ұлттық болмысымыз. Дін мен дәстүр біздің ұлттық болмысымыз. Осыны бекітіп алғаннан кейін енді осының астына кете береміз. Жалпы мынандай ғой. Ертеде мынау салт дәстүрді біздің қазақ елі заң орнында ұстаған, жүргізген. Салт дәстүрді заң орнында жүргізген. Мынау қазақ өзі бір ауыз сөзге тоқтаған ел ғой. Мынау сөзден жеңіліп қалатын болса, алдына малын салып беретін болған. Ұятты бірінші орынға қойған болған. Біздің тәрбиеміз, бала кезіміздегі өскен, немесе біздің ата-бабаларымыздың тәрбиесі, мына бір сөздермен ғана тәрбиеленгенбіз. Ұят болады, Құдай көріп тұр, обал болады. Біреудің ала жібін аттама. Міне осымен тәрбиеленгенбіз. Ал енді жаңағы айтып жатқан салт дәстүріміз бұрын бізде заң орнында жүрген. Ал енді сол салт дәстүрді жасамаған адамдар сол салт дәстүрмен жазаланған деп айтсақ та болады. Кешегі біздің ата бабаларымыз бетке ұстайтын Абай атамыз, Ыбырай Алтынсаримыз, басқа-басқа үлкен-үлкен бетке ұстар ғалымдарымыз, ағартушыларымыз, жазушыларымыз, небір жырауларымыз бар. Бұлардың бұл мәселеге келген кезде
кәдимгідей динді бізден жақсы артық білген деп айтсақ болады. Динді бекен білген. Бүгін мына тіпті жаңағы қазақтың болмысы болған, мына қазақта деген сөз бар ғой, қазақты қазақ деме, нағыз қазақ кім дейді? Домбыра дейді, дұрыс па? Иә, бұл домбыра деген нәрсенің өзіне сіз айтқандай жаңа қазіргі жастарымыз бір жала жауып, ананда харамға шығарып, мынанда харамға шығарып, мынанда дүние дұрыс емес, ананда дұрыс емес деп жаңа бауырымыз айтып отыр. Әр адам діннің атынан сөйлеу қате. Қазақта деген сөз бар. Шымшық сойса да кім сойсын дейді? Қасапшы сойсын. Әдемі сөз. А олай болатын болса, бұл заң іске асу керек. Діни маман емес адам дін туралы сөйлеп, діни мәселеде діни қозғалды ма, сөз қозғады ма, заңда айыппұлын салу керек. Бұл заң іске асмайынша болмайды. Өйткені біздің ұлттық болмысымыз, біздің салт-дәстүріміз, әдет-ғұрпымыз дінмен біте қайнасқан. Бірге қазіргі біздегі қоғамдағы проблема неде? Қазір мынау біздің қоғамдағы проблема дін мен дәстүрді ажыратқысы келеді. Немесе қазақты жалпы дәстүрден ажыратқысы келеді. Енді егер қазақты жалпы қандай да бір елді өзінің салт-дәстүр әдет-ғұрпынан ажырататын болса, онда ол ел құрдымға кетеді. Ал енді жаңағы біздің кешегі айтып отқан сол салт-дәстүріміз, әдет-ғұрпымыздың барлығы айналып келген кезде Құрандағы аяттарға, пайғамбарымыздың хадистеріне кеп тіреліп, асылы діни терминдерден алынған заңнамалар болып табылады. Бұны енді бізде қазақтар әдеме қып салт дәстүрге сіңіріп, әдеме қып әдет ғұрыпқа сіңіріп кеткен. Мысалы, үлкеннің жолын кесіп өтпе. Дұрыс па? Үлкеннің алдында аяғын созып отыр ма? Иә, мысалы, үлкенге сөз қайтарма, әке-шешеңе сөз қайтарма. Оларға үфтеме деп Құранда Алла Тағала айтады мысалы. Сол сияқты Алла Тағаланың ашуы жаңағы ата-ананың ашуы ол Алла Тағаланың ашуы. Ата-ананың ризашылығы ол Алла Тағаланың ризашылығы деп жатырмыз ғой. Ал енді сол сияқты дін бар жерде дәстүр бар. Ал дәстүр бар жерде дін бар. Егер біз осы дәстүрді былай қойып, дінді былай қоятын болсақ, онда дәстүрімізден де айырыламыз, дінімізден де айырыламыз. Ал енді осы жерде бір нүктесін қойып кететін мәселе мынандай мәселе. Кейбіреулер айтуы мүмкін, жаңағы сіз айтып отқандай дәстүрдің озығы бар, тозығы бар деп жатсыз, дұрыс. Шариғат исламда бізде салт дәстүріміз бар және әдет ғұрпымыз бар. Қандай да бір ел болмасын, өзіндік болмысы болу үшін өзінің салт дәстүрі мен әдет ғұрпына сүйенеді. Енді бұл осы салт дәстүр мен әдет ғұрпқа келетін болсақ, шариғат исламда мынандай мәселе бар. Бірінші Құран, екінші пайғамбарымыздың хадисі, үшінші ижма ғалымдардың көзқарасы, төртінші қияс деген нәрсе бар. Салыстырма. Енді осы төрт нәрсе, мынау жаңағы осы фильтр деп айтсақ болады. Осы төрт нәрсеге жаңағы біздің салт дәстүріміз, әдет ғұрпымыздың барлығын әкеп салған кезде сол жаңағы сүзгіден өтіп, оған ешқандай қарсы болмайтын болса, жаңағы айтқан төрт нәрсеге, онда бұл рұқсат. Өйткені біздің салт дәстүріміз бен әдет ғұрпымыз дінге қарсы келмейтін болса, ол құпағып қолданатын дүние. Енді сол сияқты мысалы мынау дінде мынандай бір кітап бар. Усулул фиқ деген кітап бар. Усулул фиқ деген кітапта осы мәселе қозғалады. Мысалы, қазіргі көптеген жастарымыз ойбай, салт дәстүр деген жоқ, әдет ғұрып деген жоқ деп жатыр ғой, қателеседі. Өйткені ол кітапты оқымаған олар. Неге? Себебі ол жерде мынандай мәселе бар. Құран, хадис, ижма, қияс. Осы төртеуінің сыртында сәдді зарая, жаңағы, не дейді, әдетул ғұрф деген нәрсені кіргізеді. Осы бір нәрсенің алдын алу және әдет ғұрф. Осы әдет ғұрфты осы шариғаттың шеңберіне кіргізіп, осы әдет ғұрыппен үкім беруді айтқан. Алла Тағала Құранда бисмиллахиррахманиррахим хузул афу ва амр бил урфи ва арид анил джахилин. Садақаллаһул азим. Алла Тағала Құранда айтады: "Кешірімді бол" дейді. Және үріп, әдет ғұрыппен не қыл дейді? Әмір ет дейді. Үкім бер дейді. Және надандардан алыс бол дейді. Олай болатын болса, мынау жаңағы не дейді аты? Әр қазақтың өзіне тән, әр халықтың өзіне тән несі бар? Дамуына байланысты ерекшеліктер болады. Мәселен, еліміздің мынау ұлан байтақ еліміздің жатқан осы жердің, осы бүгінгіге дейін алудың, осыған жетудің ар жағындағы ең үлкен күш ол не? Батырлық. Батырлық деген нәрсе ол біздің мынау қанымызға сіңген нәрсе. Бұл біздің салт дәстүріміз болып қалған, әдет ғұрпымыз болып қалған. Кешегі анау жыраулы жаңағы батырлар туралы жырлар көп қой мысалы. Қобыланды батыр, Алпамыс батыр, Қабанбай батыр, Бөгенбай батырларымыз көп, Құдайға шүкір, альхамдулилля. А сол батырлардың барлығы сол Құранның аяты мен хадиспен жүрді ме? Жоқ, біздің салт дәстүріміз ата-бабамыздың
жаңағы жүрген жолмен жүрді. А сонымен қатар айтатын, біз мұсылманбыз. Оның ішінде Абу Ханифа мазхабымыз, сон сүннеттеріміз және бабаларымыз ұстанған бұл жол ұлттық салт-дәстүрді ата-ананы сыйлауға негізделген нәрсе болып табылады. Ең басты мәселе сол. Қазіргі мына қоғамдағы бір мәселе мынандай. Мен намаз оқимын деп өзіңнің бір намаз оқитыныңды былай айтқан кезде пайдаланба. Оны көрсетіп ойбай, мен намаз оқып отырмын, машинаны мына жерге қойып қойдым, намаз қана едім, жоқ, Құдай сақтасын. Намаз оқысаң ол өзіңе. Бірақ намаз оқумен қатар сол намаз оқып жүріп басқаларға осы діннің атына кір келтіруге себеп болмайықшы. Соны айтқым келеді. Неге? Өйткені қазір мынандай мәселе бар. Бір нәрсе болып қалса болды, ол намазхандар, мұсылмандар сондай дейді. Анау қазақ кеттік қазақ. Енді ғой солай. Дұрыс па? Қазақта әдемі сөз бар ғой, бір құмалақ не дейді? Бір қарын май шірдеп дейді. Мынау қазіргі сондай мынау діни білімсіз, білімі аз адамдар отырып осы дін туралы сөйлеген жақсы көреді. Ол өте қате нәрсе. Сондықтан біздің айтатын дүниеміз ең бірінші діни мәселеде сөйлегім келеме, міндетті түрде әлемге әйгілі болған бір университеттерге барып оқып кел, қолында диплом болсын. Дұрыс па? Я сонымен қатар, я болмаса бір мешітте имам бол, я болмаса осы діни басқармада бір қызмет атқар мемлекеттік тарафтан рұқсат, онда сөйле. Ал ондай болмай тұрып, мысалға келтірейін, бір адам келсе, мен пәленше жерім ауырып тұр десе, мен дәрігер емеспін, әй осындай дәріні ішіп көрші, жазылып кетесің деп бір дәріні айтып жіберсем, ана адам сол дәріні ішіп өліп қалса, кім кінәлі? Дұрыс па? Айтушы адам кінәлі ғой. А оның кінәсін сол арқалайды. Дұрыс па? Сондықтан дін мәселесі осы екен деп, мен жерден естігем, мен жерден естігем деп алып қашпа әңгімелерді айту оның өзі күнә. Алла тағаланың алдына барғанда ол жауап береді. Ал енді дініңді ұстанасың ба, өзің үшін ұстан. Дінді қол шатырғып, зонтиққа оны жаңағы оның астына тығылып жамылғанын қажеті жоқ. Дін ұстайсың ба, өзің мен Алланың арасындағы қарым-қатынасың болсын. Ал дін мәселесіне келген кезде бір кемшілік жасаған адамды көріп, намазхандар барлығы сондай деп айтуға да дұрыс емес. Себебі мысалы, адам баласы болғаннан кейін барлық адам қателеседі ғой мысалы, дұрыс па? Көшедегі бір енді бір жаңағы ауру адам болып кездесуі мүмкін, бір есі дұрыс адам болып қалуы мүмкін. Елдің бәрі сондай деп айта алмаймыз. Дұрыс па? Сондықтан бұл нәрседен өте сақ болуымыз керек. Және сонымен қатар мынау бүгінгі ұрпақ әлемдегі ең ізгі дін ислам дінін қадірлей отырып, дәстүрлі біздің салт дәстүріміз бен әдет ғұрыпты осыны бір-бірімізге байлап сіңіруіміз керек. Осыдан ажырамауымыз керек. Ал енді жаңағы қоғамдағы алып қашпа әңгімелер, осы дінге жағылып жатқан күйелердің барлығы дұрыс емес мағлұматтар. Сондықтан әрбір адамға айтарым, анау пайғамбарымыз айтады ғой, бес адамның бірі болма дейді. Я ғалым бол дейді, я оның шәкірті бол дейді, я тыңдаушы бол. Осы шоу бола алмаса, онда оның сыртынан еш нәрсе айтпай тыныш жүр дейді. Бірақ бесіншісі болма дейді. Бесіншісі кім? Ойбай, мешіттер бүйтіп жатыр, имамдар сөйтіп жатыр, намазхандар бүйтіп жатыр, дін ислам бүйтіп жатыр демей ақ қой, тыныш жүрсін ең бір. Ең абзалы сол. Сондықтан біздің әдет ғұрып салт дәстүріміз, жаңағы сіздің айтқан келіннің сәлем салуы еліп, бұл да қате, жаңағы жастарымыздың түсінгені Алладан басқа ешкімге не қылмау керек дейді, елмеу керек дейді. Дұрыс, әдемі. Бірақ бұл жердегі келіннің сәлем салуы, оны анау қайын атасын, қайын апасын, қайын ағаларын басқаларға сәлем салатқан кезде оларды Құдай деп еліп жатыр ма? Жоқ, оларға құрмет мақсатында еліп жатыр. Мысалы, дұрыс па? Сол сияқты көп деген мәселелер бар, жаңа сіздің айтып жатқандай. Сондықтан бұл қысқа түсінікпен алып шауып ары бері шапқылағанды қою керек жастарымыз. Және осы заңды күшке енгізу керек. Жаңағы анау әрбіреу дін туралы сөйлеп, анандай алып қашпа әңгімелер айтып, діннің сыртынан күйе жағушыларға заңды күшейту керек. Бұларға керек өздерінің айыппұлдарын салу керек. Әсет мырза, енді азаматтар көп білмейді, ол заңды ойламайды, бірақ мен айтуға құқым бар дейді, жазуға құқым бар, өзімнің пікірімді білдіруге құқым бар дейді. Айту қарзым дейді. Айту қарзым деп. Ол ар жағында құқық бұзушылық екенін түсінбей жазып жатады. Енді сол үшін қазір көптеген азаматтар шара қолданып жатыр қазір. Мысалы, мынандай мәселе. Қоғамда бір мәселе, бір өтірік жалған ақпаратты таратып жібергенде, оған заң жүзінде
Жаңа не бар ма? Бар. Жалған ақпарат тарату, иә, ол құқықтық. Дұрыс па? А ондай болса шариғат исламда да дәл сондай қып, жаңағы заңнама енгізу керек. Оған бірінші шағымдану керек пе азамат? Иә. Шағымдану керек, иә. Әлде құзырлылығын біліп қалса? Жоқ, шағым болу керек. Шағым болу керек. Иә, бірақ ол кезгеген адамның айтқан хабарламасы бұл азаматтар арасында кішкене туындатса, ахуалға резонанс тудырса, ол міндетті ол себеп болады, ол уже іс ашылады. Мен осы уақытта айтқым келеді, осы заңға бағыну керек. Қазіргі мынандай жағдайларда орын алып отыр. Мысалы, мешіт Қазақстанда қамадыбы Қазақстан мұсылман діни басқармасына тіркелді. Негізі барлық ислам дінін ұстанушылар осы бір шаңырақтың астында топтасу қажет. Болмаса оның арты бәлеге апарады. Ал қазір исламның ішінен де бөлініп алып, әртүрлі әңгімелер айтып, бүлік-бүлік жамағат болып, бір іштен бөлінуге, үй ішінен үй тігуге қазір көшіп жүрген адамдар бар. Бұл азаматтарда арты ол жақсылыққа апармайды. Сондықтан Қазақстанда бір діни бірлестік ислам дінін таратушы болып тіркелді ме, соның астында бір топтасып, ауызбіршілікпен жаңағы түсіністікпен бір дінді азаматтар ауызбіршілікпен ұстануы керек. Орынды. Ал жаңағыдай бөлініп алып бір-бірін сөйлейтін болса, ол тағы да үлкен проблемаға алып келуі мүмкін. Қазір Құдайға шүкір, Қазақстан мұсылман діни басқармасы керемет, өзінің потенциалы бар, ресурстары бар, мүмкіндіктері көп. Қазір 10 жылдың ішінде Маңғыстауда бұрын 20-ға жуық мешіт болатын. 10 жылдың ішінде қазір 43 мешітке жетті. Ол қажет па, салынып жатыр. Мешіт қажет деп адамдар айтып жатыр ма, оған салып беріп жатыр. Қолдаушылар көп, азаматтар бар, қайырымдылық жасайтын. Сауатты оқыған осы біздің заңға сәйкес мамандар. Діни мамандарымызды жеткілікті. Қазір Нұрмұбарак деген университет бар, Қазақстанда жалғыз осы діни білімді беретін жоғары мемлекеттік университет. Ол жерде 90-нан аса маңғыстаулықтар оқып жатыр. Биыл да бітіріп келді мамандар. Біздің мекемедегі теолог мамандар бар, дінтанушылар бар, мешіттің ішінде қызметкерлер бар, жақсы білімді жігіттер, мамандар келіп жатыр. Қыздар, қыз балалар бар, ер балалар бар. Сондықтан оларды, білмеймін, кемсітіп, оларға бір күмәнмен қарап, ой, білімсіздер деп олай өте ол қате деп есептейміз. Жаңағыдай кере қарап пікірлер, біздің салт-дәстүрімізбен, біздің ата-бабамыздан келе жатқан уағыздармен сәйкес келмейтін жағдайларды, видеоларды көріп қалатын болсақ, бірден дін басқармасы іске кіріспейді, ол үшін арыз шағым керек, қоғамда резонанс тудыру керек, солай ғой. Яғни осы тұрған көрермен хабарламаны көрген бойдан, мәселен, сондай бір бейжай қарамай, осыны бір талқыға салу керек деп есептейсіз, қабылдай алмай, иә? Енді резонанс күтудің қажеті жоқ, бірақ бір дініне сөйлеп жатса, артық кемсітулер айтылып жатса, бірден полиция шағымдануға болады, және полиция ол дін істері басқармасы бізбен бірлесе жұмыс жасаймыз, қараймыз, анықтаймыз, и оны сол жеткілікті бір телефонмен звондап хабарламаның өзі де жеткілікті. Ескерту айыппұл салынады оған. Қазір әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексте ескерту деген нәрсе жоқ. Сондықтан адамдар өте мұқият болсын, құқық бұзушылық жасамау керек. Жаңағы сіздің айтып отырған сөзге қосып кетерсе, үй ішінен үй тігу деп отыр ғой. Бұл жаңағы жатағымдардың мәселесі. Жатағымдар жердегі өте көп. Алла тағала қасиетті Құранда мынандай бір аят келтіреді. Бисмиллахиррахманиррахим. Ва атасиму бихаблиллахи жамиан ва ла тафарраку. Барлықтарың Алланың жібіне, дініне жабысыңдар да бөлінбеңдер деген аят келеді. Дұрыс па? Осы аяттың астын алып қарап, бізді өзіміздің халық, қазақтың, қазақи халық болмысымызды алып қарайтын болсақ, қазақ баяғыдан бері сол мұсылман. Құдайды танып білген, жаңағы айтқанда ол жат болады, Алла жібін аттама деген немен ұстанып келген халық. Енді сонымен қатар, мынау жаңағы қазіргі жатағымдар деп жатыр ғой, дін ұстамайтын адамдарды да кейде мысалы солар, кейбір адамдар айыптап жатады. Жоқ, біз айттық қой, айыптамауымыз керек ешкімді. Тіпті Құдай сақтасын, біреуді кемсіту, ол Құранда да үлкен кінә, біреуді кемсіту. Ал енді сол қоғамда білімсіздікпен өз ойын айтып, жаңағы айтқанда интернетке шығып, өзінше гүл болғысы келеді дейміз ба, не дейміз енді, жұлдыз болғысы келеді. Ол дұрыс емес. Анау қазақта әдемі сөз бар ғой, ит жоқ жерде шошқыл ит деп бекер айтпаса керек қой. Көрерменнің сұрағы бар ағам, мынау орамал тағатын, оранған, балағы қысқа азаматтар дінсіз деп айта алмаймыз, ұлт қазақ ұлты дейміз, дегенмен де қазаққа сай киінбейсің бе деген секілді, бұлардың барлығы құқыққа жата ма, құқығымыз тапталып жатыр ма дейді.
Паранжаға қатысты айтып отқан шығар. Жалпы мынандай орамалға емес. Белгілі бір мекемелерде қызмет ету үшін өзіндік бір сай формалар бар. Егер соны ұстанбаса, жаңағыдай киімге қатысты ғой, өте актуалды, өте жіңішке тақырып деп есептеймін, дегенмен де айтылу керек. Киімге қатысты бізде не проблема болып қалады? Мысалы, киімге қатысты заңда енді құқығы бар ғой. Кезген адам киінуге, қалай киінуге, но мекемелерде, мектептерде, оқу орындарда, басқа жерлерде өздерінің ішкі ережесін бекітеді. Сол кезде өздерінің формасын, өздерінің талаптарын, ережелерін бекіткеннен кейін олар сол ережеге сәйкес адамдардың жаңа кіргізіп шығару олар құқылы. Бірақ бұлда ол заңға қайшы емес. Мысалы, мектептегі орамалға қатыстыра кейде дау көбейіп жатады. Енді білмеймін, қатты ондай үлкен бір дау қылатын нәрсе емес негізі. Ол мектепте ол оқушы жай ғана. Ал министрліктің арнайы бұйрығы бар. Мектептің ішінде өзінің формасы болу керек деген. Енді сіздердің мекемелерге жаңадай осындай оқу орындарына барып, ордаларға барып, үгіт насихат жұмыстарын жүргізесіз? Иә, олар арнайы дін мына білім басқармасы бар. Олар өздерінің сол ішкі министрліктің бұйрықтарын түсіндіреді, оқушыларға форманы сақтау туралы түсіндіреді. Одан кейін тәртіп туралы, тәрбие туралы өздерінің ішкі ережелерін түсіндіріп жатыр азаматтар. Енді қазір енді сентябрьде оқу басталғанда кішкене азаматтар болды. Қарсылық танытқан, қазір түсіндіріп, түсінгеннен кейін тыныш барлығы мектеп формасымен мектептерде білім алып жатыр. Ал мектептен кейін өздерінің киетін орамалдарын кие береді. Мектептің ішінде мектептің формасымен жүр. Оны енді білім басқармасы өздері айтып жатыр. Реттейді, жақсы, реттеп жатыр, жақсы. Аға, осыған қатысты пікірлеріңіз. Мәселен, біздің қоғамда жаңа өзіңіз айтпақшы, намаз оқиды да мандай істер атқарып жүр. Намаз оқиды де әлеуметтік желіде айқай шығарып жатқан, көркем мінезге тән қасиет еместерді көрсетіп жатқан жандар да бар. Біз мынау намаз оқитындардың бір формасын шығарып алдық та, оқымайтындардың бір формасын шығарып алдық. Көркем мінез иесі болу, жан жаққа жаңағы уын шашпау дейміз, белгілі бір әдеппен жүру, ибалы болу, инабатты болу, осы бір имандылықтың белгісі емес пе? Бұл әлде бір формамен, бір киіммен ажыратып алатын дүниеге жатып кетті ме? Жақсы. Пайғамбарымыздың бір хадисі бар. Бұйсту ли өтәммен мен мәкәрімен ақылақ дейді. Пайғамбарымыз айтады, жер бетіне ақылақ мінезді толықтау үшін жіберілдім дейді. Жақсы ақылақ мінезді сіңіру үшін, адамдарға жеткізу үшін. Енді дінге келетін болсақ, жаңағы адамдардың енді бұл қазіргі ғаламтор деген нәрсе өзі шын мәнінде ашып қалсақ, орамалды адамның өткендегі де көріп отырмыз ғой, жаңағы таксистімен ұрысып жатқаны, орамалдыларды әйтеуір түсіріп алып неғып жатады енді. Бұның ар жағында кім тұрған, не мақсатпен түсіріп жатқан бір Алла білет. Бірақ енді мынандай ғой, бес саусақ бірдей емес қой. Дінге келді екен, болды, бұдан тақуа адам жоқ деп айта алмаймыз ғой. Дұрыс па? Адам болғаннан кейін қателеседі. Пайғамбарымыз айтады, күллі бәни адам қатаун, ва хайру қаттайын тауабун. Барлық адам баласы қателесуші, солардың ең қайырлысы қателескеннен кейін күнәсін түсініп тәубесіне келушілер дейді. Ал енді қоғамдағы бірнеше сол мысалы айтайықшы, қоғамда мысалы жаңа есірткі сатып, арағын ішіп, казиносын ойнап, ұрлығын жасап, басқа ойына келген жасап отқандар жетеді ғой. Ал осыларды мысалы ешкім видеоға түсіріп салмайды. Бірақ қоғамдағы бір жаңағы бір орамал таққан намазхан адамды бір кінәсі деп қойса, алады ойбай жұлдыз қылып, көл қылып, ойбай деп жаңа бір жаңалық қылып шығарады. Дұрыс па? Мұның ар жағында кім тұрғанын білмеймін, бірақ мен жаңа айттым ғой, қоғам болғаннан кейін адамның бәрі бірдей емес қой. Дін болғаннан кейін бәрі тақуа болады, адамның бәрі ойбай құдай десе тақуа болып кетеді деп айта алмаймыз. Біреу жаңадан дінге келген шығар, біреу мүмкін ақылайса ауру шығар, біреу мүмкін жаңағы ашуланған шығар, біреу мүмкін байқамай қалған шығар, біреу мүмкін жаңа не дейді аты түсініспеушілік қылған шығар. Сондықтан бұл орамал таққан адамның барлығы осындай, дін ұстанушылардың бәрі осындай деп айту үлкен қате. Көпке топырақ шашуға болмайды. Мысалы, сондықтан бір дәрігердің кемістігін көріп, барлық дәрігерлер оңбаған деп айта алмаймыз ғой. Барлық мұғалімдер оңбаған деп айта алмаймыз. Сол сияқты барлық намазхандар оңбаған деп айта алмаймыз.
Мысалы, кечеде сол бир жаңагы такыр козголдуу намазгандардын паленчеси алайык бир деңе деп сөйлөгөн. Кудай сактасын. Мынау шарият ислам дининде мындай бир нерсе бар экен түшүнүк. Кимде ким? Бирөөдүн айыбын адилеп ашатын болсо, Кудай тагала сол адамды сол бир исте истеп айыпты жасап, маскара болмайынча бул дүйнөдөн жанын алмайт деген кабис келет. Мынау казак мындай эл болгон биз динди коёт эч жерге. Казакты алып кырай, казактын болмусунда эч качан бирөөдө аптап, бирөөдө таттап, бирөөдө кыналап, бирөөдө төмөн салган халык эмес. Казак халкы өзү сондай бир жаңага не дейди аты? Конак жай, момун, жумсак, мейримди, кеширимди бир сөзгө токтоган эл. Ал энди сол анау кешеги бийлер бар мисалы, дурус па? Не бир бийлерimiz жан жактан дау туады го энди. Сол даулар чыккан кезде отурып, сол бийлерimiz чечип тастаган. Сол бийлерimiz бир ауыз сөз менен чечип тастаган. А казыр мисалы коомдо сондай бир маселе чыгып кетти. Бирдеме болсо бутту, аламыз да сал жиберемиз. Сондуктан бир нерсе жасап, бир нерсе салуудан бурун ойлонайык. Не иштеп жатırmız? Бунун канча пайдасы бар, канча зыяны бар? О жаңагы айтып аткан сол жаңагы намазхандарды, я болмаса орамал таккан апаларыбыз, апкелерибиз, карындаштарыбыз, кыздарыбыз, булардын сыртына жаңа жала жагып отур го. Ой, намазхандардын баарлыгы осындай. Бир адам чыккандан кийин баары сондай деген түшүнүк пайда болот го. Негизи ол дурус эмес, кате түшүнүк. Сондуктан ондай нерсе жасамауга чакырамын. Кудай сактасын. Алла Таала ол нерсени өзүнө жасатат, эртең өзүнүн урпагынын алдынан чыгарат. Мынау Пайгамбарыбыз кезинде дин жайды го, дурус па? Динди жайган кезде ар бир элчини ар бир элге жиберген. Сол кезде мынау жаңагы Мысыр Александрия деген элдин үлкөн бир жаңагы патшалыгына кат жиберет. Сол катты жиберген кезде мынау неге эң биринчи менин атымды жазбай? Өзүнүн атын биринчи жазат деп катты алып жертип лактырып жиберет. Сонда Пайгамбарыбыз айтат, бул динди Пайгамбарыбыз өсөт деп жатыр го. Бул Алланын аты бар, Алланын динин сондай бир жаңагы жыртып-жыртып лактырып жүрөт. Кудай тагала бунун да мамлекетин дал солай кылат деп айткан жаңагы тарыхта карасак. Кейин дал солай болот, онун мамлекетин баарын курдумга кетет. Энди ону эмне үчүн айтып атам? Биз бүгүн коомдо динге бир пайдамыз тиймесе да, намаз окумасак да, садака бермесек да өзү бир динге бир пайдамыз тиймесин, бирок динге зыяныбыз тиймесинчи. Тыныч жүрөйүкчү. Дұрыс па? Қазақ ешқашан біреуін таттап, біреуін кемсітіп, біреуін әкеп, ойбай мынау мынандай екен деп ешқашан көрсетпеген, ондай болмаған. Керісінше қазақтың жаңағы мына әдет ғұрпы, мынау жаңағы ақлақ мінезіне келетін болсақ, біреуден бір кемшілік көріп қалса, жеке шақырып алып айтқан. Шариғат исламымызда дәл соны істеген. Мысалы, Абай атамыздың қара сөздері бар ма? Осы қара сөздердің барлығының астарында бір аят, бір хадис жатыр. Абай атамыз оның бәрін Құраннан аят алынды, пайғамбардың хадис алынды деп айтқан жоқ. Қара сөздерде де болды. Ал сол қара сөздердің астын барлығын ақтарып қуып келетін болсақ, шариғат дінмен біте қайнасады. Ал жаңағы тағы бір айтып кететін мәселе, бағана айтып атып сөзімді жеткізе алмай қалдым, домбыра мәселесін. Өткенде біреу шықты ғой, тағы интернеттің гүлі болып, ойбай домбыра деген қарам деп. Сонда кешегі Абай аталарымыз, кешегі Шәкәрім, кешегі Ыбырай, сол аталарымыз білмей қалды ма оның қарам деген? Олар бізден артық дінді білген дедім. Егер қарам болса, солар айтатын еді бұл қарам деп. Тіпті осы домбырамен адамдар өзінің ішіндегі мұңын жеткізген. Осы домбырамен бір-біріне түсінген деп айтсақ болады. Мынау кешегі анау Ақсақ Темірдің, қателеспесем Ақсақ Темірдің баласы ғой мынау, аңға кетіп қай өледі ғой. Сол кезде естіртті ол мақсатын. Иә, кімде кім оның баласы, жаңағы менің баламды өлді деп естіртетін болса, оның аузына не құямын дейді? Қорғасын. Қорғасын құямын дейді, дұрыс па? Сонда домбыраны алып келіп, жаңағы домбырамен жеткізген кезде түсінген екен да. Бұл енді қисса шығар, аңыз шығар. Біреу үшін бір болмайтын әңгіме деп айтқан шығар. Бірақ айтайын деген дүнием, домбырамен де көп нәрсені жеткізуге болатынын айтқан. Мысалы, арабтардың өзінде дүф деген нәрсе бар. Тік-тік-тік ұрады. Соғысқа шыққан кезде ана дүк-дүк-дүк-дүк ұрып жаңағы әйелдер анандай қолдап еді, жаңағы жанкүйер болған. Бізде мысалы анау жаңағы домбыра ат қандай әдемі. Домбыраны тартып аттың үстіне мінгізіп беретін, иә? Көкпар. Қандай әдемі қазақи салт-дәстүр болмыс. Бұның барлығы тағы да айналып келген кезде кешегі біздің батырлығымыздың иісі жатыр. Соған тәрбиелеген. Әдет ғұрпымыз болды. Жақсы. Жақсы, бұл тақырыпты кеңінен алып тарқату үшін 55 минут аздық ететіні сөзсіз. Дегенмен де 90 ауыз сөздің толықтай түйін жасайық. Әсет мырза,
діни алауыздықтардың алдын алу үшін басқарманың қазір жасап жатқан қызметі? Діни алауыздық былай азаматтар арасында теріс дінді тарату ол жаңағы құқық бұзушылық деп айттық. Оның алдын алу үшін басқармада енді іште жұмыстар көп. Біздер қазір интернетте көп мониторинг жұмыс жасап жатырмыз. Адамдар ойламау керек. Мен интернетке мынандай бір бірудің шетелдік ғалымдардың бірудің әйелі уағызын тараттым. Болды, мен ешкім көрмейді. Мен жай ғана бір оқырмандарым, ғана санаулы оқырмандарым оны оқып отыр деп ойламау керек. Біз мемлекеттік орган ретінде барлық интернет кеңістігін мониторинг жасаймыз. Бұл кез келген таратылған материал азаматтарға зиян келтіретін болса, осы мемлекеттің зайырлылығына, заңдарына қайшы келетін болса, адамдардың құқықтарын жаңағы әсер ететін болса, онда біз міндетті түрде оны шара қолданады. Былтырдың өзінде біздер 4000-ға жуық азаматтардың парақшаларын осында теріс ағымдағы парақшалардан шығарттырдық. Біздер азаматтарға хабарлама таратамыз. Құрметті, бәленше, сіз осындай теріс ағымның парақшасында отыр екенсіз. Бұл өте қауіпті. Сондықтан сізге осы парақшадан отписка дейміз, енді шығуға кеңес береміз деген хабарлама таратамыз барлығына. 10000-нан аса хабарлама тараттық былтырлары азаматтарға. Енді көбі біліп шығып жатыр, білмесе оқымай шықпай қалатындар бар. Осын алдын алу үшін құқық бұзушылықтың осындай зардабын адамдар көрмесін деп осындай хабарламалар таратып түсіндіріп айтып жатырмыз. Бұл барлығы көрінеді, бұл барлығы анықталады. Біреу жаңағы теріс ағымның парақшаларының ішінде отырып бір материалдарын жүктеп, бір материалдар біреуге таратып насихаттап жатса, теріс ағымдардың жаңағы материалдарын, онда міндетті түрде ол анықталады, ол шара қолданылады. Осындай нәрселерге адамдар сақ болу керек. Одан кейін құқық бұзушылықты айттық. Былтыр 18 адам штраф төледі осы дін саласындағы заңды бұзған үшін. Оның ішінде миссионерлік қызметті заңсыз атқарғандар бар. Уағызды заңсыз таратқандар бар. Мешіттің қызметіне кедергі келтірген азаматтар бар. Одан кейін әлеуметтік желіде теріс деструктивті ағымның материалдарын таратқандар бар. Оның ішінде заңсыз кітап сатқандар бар. Енді бұл әрине жақсы емес, енді дін саласындағы құқық бұзушылықтар орын алып жатқаны. Біз алдымен азаматтарға жаңағыдай хабарламалар арқылы түсіндіреміз. Енді жұмыстар көп, айта берсек. Жақсы. Сөз соңында көрерменге не айтамыз аға? Дін мен дәстүр. Сөздің толық түйіні. Сөз соңында айтарым. Дінімізге және дәстүрімізге, әдет ғұрпымызға берік болайық. Дін мен дәстүр, әдет ғұрпымыз бір-бірінен ажырамайтын дүние екенін түсіне білейік. Қазіргі қоғамдағы осы дін мен дәстүрді ажыратуға ат салысып жатқан небір адамдар бар. Солардан алыс болайық. Олардың айтқанына шауып, айдағанына кетіп қалмайық. Өйткені, егер біз дәстүріміз бен әдет ғұрпымызды жоғалтсақ, онда біз ұлттық құндылығымызды жоғалтамыз, діни наным сенімімізді жоғалтамыз және қазақилығымызды жоғалтамыз. Ал осы бір қазақилықты үйрететін бірден бір ұйым? Бірден бір нәрсе ол салт дәстүріміз. Салт дәстүрімізді үйрететін әрине ата-анамыз. Ата-анамыз тәрбиеміз. Кеше мынау бала кезімізде ата-анамыз солай тәрбиеледі ғой. Осы салт дәстүрмен тәрбиеледі. Мысалы, салт дәстүр мәселесі, енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, 55 минутқа сыймайды. Үлкен мәселе. Мысалы, бесік алып қарайықшы. Қазақтың бесігі. Бұл араб мемлекеттерінде жоқ. 22 мемлекет бар ма арабта? Біреуінде бесік жоқ. Бірақ қазақта бар. Бұл қайдан шықты? Бұл сонда дінде жоқ, Құранда жоқ, хадисте жоқ. Қай жақтан алып шықты? Бұл қазақтың болмысы, салт дәстүрі, анау бесік қандай әдемі баланы қалай тәрбиелейді. Екінші, бесікке мысалы үкі тағып қояды. Қазіргі кейбір жастарымыз мысалы осы діни нанымда жүрген кейбір жастарымыз үкі шерік деп қояды. Құдай сақтасын. Үкіні не үшін тағатынын білесің бе ең бірінші? Кезінде мысалы ата бабаларымыз сол анау баланы бөліп тастап, негізі біз мал баққан халықпыз ғой.
Bugün ko biz nandık tas üylerge, canav yataj üylerge gelmiş. Hepsi ata bularımız mal menkün görgen, canav. Sonda tanırtın balan bölüp tasap, sıyırın malını çaykap, canav sırtta sütün sağıp, sütün pisarıp gelip, bala pesikte jatadı. A ol kezde jeride, canav ne deyip, kigiz üyde tırgan, ya, ol kezde jılayan şayan kurt kımırsıqa degen bolat, yani, tau tas tutrasın. Sonda bulardın neñizgi maqsatı ökünü tağıdı, ökünün kanatına ya jılan şayan, ya kurt kumursqa, ya jın peri jolamay degen ұғымды бұрыннан білген. Сол дәстүрмен, сол дәстүрмен баланың бесігіне немесе анау қыздың сәукелесіне не тағады, не дейді атша, үкі тағады. Үкі тағады. Рахмет. Сіздер мен сұхбаттасқан, өзінің пікірлерімен бөліскен Бекет ата қалалық мешітінің найб имамы Құрметхан Байғараұлы және Маңғыстау облыстық дін істері басқармасының бөлім басшысы Әсет Нұров болатын. Студиямызға келіп, ой пікірлеріңізбен бөліскендеріңізге мың алғыс. Алла баршамызға разы болсын. Эфирімізден белгілі бір ой түйіп, жақсы жағына ауысып жатса, бұл біздің эфиріміздің мақсатымыздың орындалғаны. Эфирде қайта көріскенше аман сау болайық.